Асимеде бірінші халықаралық түркі мұрасы дирижерлер фестивалі өтті. Өнер бәйгесі Әміре Қашаубаев атындағы мемлекеттік филармонияның 70 жылдық мерейтойы құрметіне ұйымдастырылған. Оған Ресей, Қытай, Моңғолия сияқты шетелдерден және барлық облыстар мен Астана, Алматы қалаларынан үздіктер қатысыпты. Қонақтар алдымен Әміре Қашаубаев ескерткішіне гүл қойып, әйгілі қазақ әншісінің рухына тағзым етті. Онан кейін дирижерлер өздері дайындап әкелген екі шығармасын жергілікті оркестрмен ойнап, көрерменді шаттыққа бөледі. Әсіресе Ресейдің Алтай Республикасы мен Моңғолия, Қытай елдерінен келген халық шығармалары жұрттың ыстық ықыласына бөленді. Қайрақбайдың Молғоңғыр күйі менен әшімнің сол күй басы деген күйді дайындадық. Оның сыртында бір ән дайындап отырмыз. Өте қуаныштамыз. Мәдениетті осылай жалғастыра берсе деген тілектеміз. Осы жақтан келіп жатқан мықты-мықты дирижерларды көріп сабақ алып жатырмыз. Фестивальдің өтуі осы мына Семей филармониясындағы оркестрдің өсуіне үлкен ықпалын тигізеді деп есептеймін. Өйткені мына осы соңғы 1-2 күннің ішінде бұл оркестр ойнамаған шығармалары жоқ. Әрбір дирижер өзімен бірге екі шығармаларын алып келіп ойнатып жатыр. Жер-жерден ойналмаған шығармалар, бәрі тың шығармалар оркестр үшін.